Бүгінде еліміздің болашағы жарқын болып, дамыған мемлекетке айналуы үшін мұғалімдер қауымы аянбай еңбек етіп жүр. Жалпы, кім кімнің де жақсы адам, мықты маман болуы ұстазына байланысты. Ұстаз – жүрекке сәуле құйып, сананы нұрландыратын ұлы тұлға. Ол тек білім үйретуші ғана емес, шәкіртінің жан дүниесіне ұшқын түсіріп, қанатына қуат беретін асыл жан. Ұстаз шәкіртін ғылымға жетелеп қана қоймай, өмірдің мәнін түсіндіріп, адастырмас жолға бағыттайды. Ұстаздың бір ауыз жылы сөзі, бір ғана қолдауы шәкірттің жүрегіне қанат бітіріп, оның алдында әлемнің есігін айқара ашады. Шәкірт ұстаздан алған білімін ғана емес, өмірлік тағылымы мол құнды сабақтарын да жан жүрегімен сақтайды. Ұстаз – қияға самғатар, тұлға болып қалыптасуға жол ашар кемеңгер. Ол әр шәкіртінің бойындағы асыл қасиеттерді оятып, ең биік әлеуетіне жетуге дем береді. Ұстаздың жүрек жылуы мен шуағы ешқашан сөнбейді, себебі ол шәкіртіне біліммен қоса өмірлік мақсат, үміт пен сенім сыйлайды. Болашақтың асқақ биігіне ұстаздың ақылымен жетейік. Ұстаздар мерекесі құтты болсын!